Қайырлы күн баршаңызға, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қамыры үлпілдек өте дәмді болып шығатын булочкалардың рецептімен бөлісетін боламын. Керекті ингредиенттердің тізімін осы видеоның астында описаниеда жазып қалдыратын боламын. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді құямыз. Құрғақ ашытқымызды саламыз. Қант қосамыз. Тұз саламыз. Барлығын араластырамыз. Бөлме температурасындағы жұмсақ сары майымызды саламыз. 2 жұмыртқа саламыз. Барлығын тағы да жақсылап араластырамыз. Енді азаттан електен өткізілген ұнымызды саламыз. Барлығын бірден салып жібермейміз. Мен булочкаларды мейіспен дайындайтын боламын. Онымен бірге бірден қосып жібердім. Салмасаңыздар да болады. Қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр илеп аламыз. Енді қамырымыздың бетін жауып, жылы жерге 1 сағатқа көтерілуге қойып қоятын боламыз. Мінекей біздің қамырымыз күшті болып көтеріліп шықты. Енді қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп, видеода көрсетілгендей түйіп шығатын боламыз. Егер де қамырымыз қолға жабысып жатса, оның орнына күнбағыс майын қолданыңыз, азғантай жақсаңыздар болады. Булочкаларымыздың бетіне кесушкінің көмегімен жұмыртқа жағып шығатын боламыз. Енді 180 градуста қызып тұрған пеште қызарғанша пісіретін боламыз. Өз пешіңізге қарай ориентир ұстасаңыздар болады. Мінекей біздің булочкаларымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, ас болсын.